Саламатсыздар ма, ардақты ағайын, таң нұрлы болсын оянған көрермен. Семей телеарнасының эфирінде жұлдызды қонақ айдары. Бүгінгі жұлдызды қонағымыз баршаңызға белгілі жан. Талай адамның өмірін жақсы айнаға беттеген психолог Әсем Амангелді. Қош келдіңіз. Көп рахмет, қайырлы таң. Барша көрерменге, біздің көрермендерге, сіздің оқырмандарыңызға дәл қазір Әсем Амангелдінің балалық шағы қызық болар. Балалық шағыңыз туралы айтып берсеңіз. Шынымен менде адамның өмірінде балалық шақ деген өте маңызды рөл атқарады деп айтқым келеді. Өзімнің осы сұхбат кеңес беру кезеңде тәжірибемде барлық мәселелер көп жағдайда әрине балалық шақтан басталады. Ал мен қуанып та айта аламын, мен балалық шағым өте сондай бір бақытты шақтарға толы болды. Көбінесе былай деп айтылып жатады ғой, психологияға бір өзінің басында проблемасы болған кезде келеді, бұл проблемамен жұмыс жасау, иә, ол жағдайда көп кездеседі, екі жақты қарастыруға болады. Мен өз жағдайымды сараптасам, менің балалық шағым сондай бақытты өтті, сол бақыт ата анамның берген махаббаты маған толықтай жеткілікті болып, әкем ерте қайтыс болып кетсе де, мен әкемнің махаббатын әлі күнге дейін сезінемін. Оның шексіз махаббаты менің адамдарға деген махаббатымды ашты деп айтсам болады. Тіпті мен өзім 22-ші мектепте жұмыс жасап жүргенде психолог болып, сол кезде психологтардың осы қала бойынша үздік психолог сондай бір сайысына қатысу керек болды. Сол кезде эссе жазу керек болды. Сіз осы мамандықты не үшін таңдадыңыз деп. Сол кезде мен ойландым, шынымен мен не үшін таңдадым осы психологияны. Сол кезде балалық шақтағы бір сәт есіме келді. Вот түпкі санамда сол сақталып қалған екен. Анаммен бірге көшеде кетіп бара жатырмыз. Ауылдың көшесінде мен кішкентай бір 8-9 жастағы кішкентай баламын. Сол кезде анама айтамын, мам, ана көрші тәте сондай бір нәрсе деп, көрші тәтемді жамандаймын. Сөйтті, былай істеді, былай істеді деп. Сонда маған анамның бір сөзі өмір бойы есімде қалып қапты. Ешқандай адамды жамандама. Қандай жаман адам болса да оның бір жақсылығы болады деген. Мен ойлаймын, адамдарға деген махаббатымды менің ата анамды ашты. Сол кезден бастап мен қандай жолымда жаман адамдарды кездестірсем де, енді әрбір адам үшін жақсылығы болады ғой, тек оның жақсы жағын көруге адамдарға деген махаббатымды балалық шақта менің атамнан ашты деп айтқым келеді. Өте сондай махаббатқа, бақытқа толы менде балалық шақ өтті. Тамаша. Енді негізгі мамандығыңыз туралы білсек бола ма? Негізінде ең бірінші, енді 91-ші жылдары институтқа түсу деген оңай нәрсе емес. Ауылдық жерде өскенбіз, институтқа менің әкемнің ұстанымы болды. Балалар жоғары өздері, менің әкем тракторист болды, мамам үй шаруасындағы оқымаған адамдар болды. Олар қазіргі заманға сай балалар оқу керек екенін түсінді деп ойлаймын. Сол кезде қандай жағдай болмасын, балаларды оқытуға бар күшін салды. Сол кезде де менің қызым жоғары оқу орнында оқу керек, институтта оқу керек деп, енді ол кезде бір мен осы мамандықты қалаймын деген бізде арман мақсат болған жоқ қой. Сол кезде шынымен де ата анамыз қалай бізді направлять етеді, солай қарай барып біз сол мамандықты алдық. Менің мамандығым социопедагогика психология дошкольного түстім мен. Яғни мен балалардың психологиясын жақсы білемін. Бірінші дипломым менде педагогика психология дошкольного. Яғни ол кезде мысалы балабақшаның меңгерушісі болуға, балабақшадағы тәрбиеші болуға, балабақшаның психологы болуға сондай мүмкіндік болды. Одан кейін психология деген ол кезде толық ашылған жоқ, ондай мамандықтар оқытқан жоқ. Ол кезде кейіннен ашылды. Ол біздің мына Шәкәрім университетінде кейіннен ашылды. 2003 жылы мен осы Шәкәрімнің психология мамандығына психолог маманын алу үшін түстім. Яғни мен ойлаймын, әрбір адамды бекер әкелмейді өмір. Өзінің әр нәрсенің өзінің уақыты орны бар дейді ғой. Сол уақыты мен орны бойынша маған сол мамандық та бекер әкелген жоқ. Яғни осы мамандық менің жүрегімнен шыққан, өзіме ұнайтын сүйікті мамандығым. Адам қай уақытта бақытты болады дейді, өзінің жұмысына қуанып келсе, отбасына қуанып қайтсын.
сондықтан мен бір ең бақытты адамдардың бірімін деп ойлаймын. Өйткені өзімнің мамандығымды өте сүйемін, жақсы көремін. Адамдардың өзіне деген махаббатын ояту ғой. Менің негізгі мамандығым психология, бұл адамның жанын емдеу, жанын емдеу арқылы адамдардың өзіне деген махаббатын ояту арқылы айналасындағы әлемге деген махаббатын сенімін арттыру. Енді қызық сұрақ болады қазір. Психологтардың да күйзеліске түсетін шағы бола ма? Егер болса, одан қалай шығасыздар? Иә, әрине бізде пендеміз, бізде адамбыз, өмір болсын әртүрлі жағдайлар болады. Бірақ менің өмірімде де бір сондай бір жағдайлар болды, болған жоқ деп айта алмаймын. Негізінде сен сол психологияны меңгеріп жүргенде, сен ең басты нәрсе сол жағдайда күйзелісте қалып қалмауда, содан шыға білу. Психолог болғаннан кейін, яғни бізде супервизия деген болады, біз өзіміздің де ұстазымыз болады, біз ол жолдың барлығын өтуіміз керек. Біз өзіміздің жанымыз сау болу керек. Басқа адамның жанын сауықтыру үшін біздің жанымыз сау болу керек. Сондықтан ол күйзеліс болмайды деп айтпаймын, болады, бірақ одан шығудың жолын білгеннен кейін жеңіл түрде шығып кетуге өзімнің де техникаларымды пайдаланамын. Мен менің өмірге деген махаббатым сондай күшті, мықты. Сондықтан кез келген бір қиындықтар бұл маған беріліп жатқан тәжірибе, менің өмірден алу керек сабағым деп сондай бір трагедия жасамаймын деп айтқым келеді. Яғни содан бір сабақ алып жеңіл өтуге өзіме мүмкіндік беремін. Тамаша, енді Әсем ханым, сізге қарасам кәдімгідей мынау әйел адамның бойындағы тартымдылық барлығы сезіледі де. Енді қоғамдағы өзекті мәселелердің бірі кейде әйел адамдарының өзінің өзі бағалауы төмендеп кетіп жатады, иә, өзінің тартымдылығын түсінбей жатады. Өзін жоғары деңгейде бағалау үшін психология саласымен қалай жұмыс жасау керек? Өте шынымен де ауқымды сұрақ. Өйткені бізде мен көбінесе әйел адамдармен жұмыс жасаймын, қыз келіншектермен. Олардың өзін жақсы көргенін қалаймын. Шынымен де әрбір адамның ішінде мықты күш бар, мықты энергия бар. Бұл өмірге де бекер келген жоқ. Әйел адам өте нәзік. Әрбір әйел адам сұлу. Сол сұлулықты жаңағы психологиялық самооценканы төмендетіп, өкпереніш, өзін бағаламаумен төмендетіп тастайды, иә, көп жағдайда. Бірақ бұған көмектесетін біз бармыз, мамандар бар. Қазір бұл мамандық психолог деген, енді біздің менталитетте кішкене бұрынырақта психолог десе, ең дұрыс адамдар барады, оған жынды адамдар барады, аурусың ба деген сияқты енді кездесіп жатады әлде. Дегенмен адамдардың қазір рухани өсуі көбейді де, көзқарастары өзгеріп жатыр. Психологқа дені сау адам келеді. Яғни өзінде өмір болғаннан кейін әртүрлі жағдай болады. Сол жағдайларды шешу үшін психолог маманымен де жұмыс жасау керек. Маған қыз келіншектер көбінесе келген кезде, иә, дұрыс айтасыз, самооценкасы, сол мәселені біз анықтау барысында сол мәселені туындатып тұрған себебі, потому что самооценка төмен болғандықтан. Яғни сол жұмыста ол өзін көрсете алмай жатса, яғни өзіндегі бар қасиеті ашылмай жатыр, өзін бағалауы төмен болып жатыр екен. Немесе қарым қатынаста өзін дұрыс көрсете алмай, өзінің жаңағы партнермен дұрыс шешім таба алмай, дұрыс теріс болып ажырасуға дейін барып жатса, яғни бұл жерде де самооценканың төмен болып, өзін бағалауын дұрыс көрсете алмай. Енді осындай жағдайлар, енді әртүрлі себептер әрине, бірақ көп жағдайда осылай кездеседі. Ал бұнымен жұмыс жасауға болады. Тағы да айтамын, маманмен жұмыс жасау түкте де ұят емес. Керісінше, сіздің өзіңізді бағалау арқылы өмірге деген махаббатыңызды, өзіңізге деген махаббатты арттыруға қазір психологияда өте көп методикалар бар. Сіз үшін бақыт деген не? Мен үшін бақыт деген жүректің тыныштығы. Жүрек тыныш болу керек. Сіздің жүрегіңіз тыныш болмайды қай кезде? Сіздің отбасыңызда балаларыңызға, иә, бір жағдайлар болып жатса, ауырып қалса деген сияқты, иә, немесе өзіңізде жұмысыңызда бір нәрсе бар. Енді жүрек тыныш болмайды өзіңізге қатысты жақын адамдар, өзіңізге және өзіңіздің жақын адамдарыңызға байланысты сізде мазасыздық болғаны. Сондықтан жүректің тыныштығы өте маңызды. Ал жүректің тыныштығын орнату үшін тағы да бұл жағдайда көбінесе бар нәрсені қабылдай білу, мойынсыну, без ожидания дейді ғой, ешкімнен ештеңе күтпей, өзіңнің бар бақытыңды, осы бүгінгі сәтіңді бағалап өмір сүру. Дәл қазіргі сәтіңді бағалаған кезде саған мына әлемде жаратушы да
кезгерген тақытты көрсете біледі, жол көрсете біледі, сылайда біледі. Енді жұлдызды қонағайдарының барлық сұхбат беруші қонақтары өз саласында жетістікке жеткен жандар. Өмір болған соң енді сәтсіздіктер, сәттілік барлығы қатар жүреді ғой. Сіз өз үлкен сәтсіздіктеріңізден сабақ ала алдым, соның нәтижесінде осындай жетістікке жеттім деп толығымен айта аласыз ба? Айта аламын. Енді сәтсіздіктер дегенде мынадай нәрсе ғой. Менде бір андай бір жалпы жай бір баланспен көтеріліп жатқанымда, бірақ мен андай бір қалай айтсам бір усилия пайдаланбаппын да. Мен қазір көбірек айтатын білім алыңыздар, білім алыңыздар деп айтатынмын. Жай бар ма, бар, болды деп, яғни бар ма қанағаттанып, осы бұйырса осы көктемде 49-ға келемін, осы жасыма дейін жай былай асықпай деп айтайыншы. Қазір жастар жылдам ғой, келе беріп негізінде өзіңнің салаңды, сіз қай саладасыз, бір мен парикмахшысыз ба, шаш қиясыз ба, жоқ бет бояйсыз ба деген сияқты, сол салада сіз өзіңізді бір жұлдыз болғыңыз келсе, сол саланы толықтай меңгеріп қандай білім қажет соны алу керек екен. Менің енді оны сәтсіздік деп те айта алмаймын, бір өмірімде қатты бір сәтсіздіктер болды деп те айта алмаймын. Но менің өзім қазір тұжырымдаймын, мен уақытында керекті мамандарды білім алмағанымды. Мен былтыр ғана мысалы қолға алдым 2023-ке, яғни өзіме продюсер жалдадым, өзіме команда құрдым, СММ жалдадым. Яғни мен өзімдегі білімді ала бердім, ала бердім, бірақ мен оны толықтай бөліспедім. Осы менің дұрыс емес шешімім, дұрыс емес әрекетім, сәтсіздігім деп те айтуыма болады. Өйткені сенде бар болған не керек, егер сен оны бөлісе алмасаң, немесе сен біреулерге пайдаң тиіп жатса. Енді семейдегі кішкентай ғой, сарафан радио жұмыс жасайды, мен біреуге көмектесемін, ол біреуге барып айтады. Солай өзің клиентің келіп тұрады, жоқ емес келіп тұрады, бірақ масштаб деген болады. Сен өзіңді көрсетуің керек. Сен яғни өзіңнің мына бір сіздердің бағдарламаларыңызда күшті екен, жұлдыздайды, жұлдыз болу үшін өз салаңда сен өзіңді көпшілік адамға таныта білуің керек. Ал ол үшін тағы да не керек? Өзіңнің жүйе керек, білім керек, сол бойынша әрекет керек, жұмыс жасау керек. Іс әрекет болған кезде ол міндетті түрде нәтижесі болады. Сондықтан мен өзімнің 2023-те өзімнің білімімді өсіруге де ақша құйдым, өзімнің жаңағы командамды жасауға да, білім алуға және продюсерлікке де ақша құйып, ақша құймаса сізде онда өсу де болмайды. Кез келген жерде өзінің мамандарынан білім алу керек, мықты мамандарынан. Сол арқылы мен психологияны білемін екен деп мына жерде отыра беруіме де болмайды. Әр нәрсенің инстаграмның мысалы өзінің маманы бар, оны білетін, мен мысалы білмеймін деген сияқты. Сондықтан бұл жерде еш нәрсе де ұят емес. Адам өсем десе, өзгерем десе өзінің қолында. Ол үшін біраз талпыну керек, әрекет жасау керек, сонда нәтиже міндетті түрде болады. Біз енді шын жүректен тілектеспіз сіздің алдыға қойған барлық жоспарларыңыздың орындалуын. Себебі бағдарлама басында да айттым ғой, талай адамның өмірін жақсы айнаға беттеген психологсыз. Сондықтан барлық армандарыңыз орындалсын, отбасыңыз аман болсын, ең бастысы еңбегіңіздің жемісін көре беріңіз дегім келеді. Көп рахмет. Қымбатты көрермен, жұлдызды қонағайдарының бүгінгі шығарылымы өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.